Бүгін ел үшін еңбек еткен аймақтағы бірқатар қарт майдангерлер Алтын жүрек ұлттық байқауының жеңімпазымен жүздесті. Сейдахмет Қалтаевпен өткен өнегелі басқосуда тұшымды әңгіме өрбіді. Айта кетейік, Жомарт Жан 2005 жылдан бері Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне жәрдем беріп жүр. Отан үшін от кешкендердің денсаулықтарын оңалту мақсатында шипажайға жолдамалар сыйға тартып ерекше құрмет көрсетіп келеді. Естеріңізге сала кетсек, Алтын жүрек еліміздегі қайырымды жандарды марапаттайтын жалғыз байқау. 12 жыл қатарынан өтіп келе жатқан шараға биыл 300 өтініш түскен. Қатарында танымал қоғам және мәдениет қайраткерлері, бақ өкілдері бар қазылар алқасы 12 номинация бойынша Алтын жүрек иелерін анықтады. Жерлесіміз Сейдахмет Қалтаев ардагерлерге көрсеткен құрмет үшін номинациясы бойынша жеңімпаз деп танылып, жүлдені қанжығасына байлап еді. Осы кісілер біз үшін, біздің келешегімізді орнатып кетті, біз үшін қан төкті, біз үшін барлығын жасады. Сол үшін ұмытылма жастайымыздан өзіміз солай тәрбиеленген соң, соны мен көмектесіп жүрміз жасаймын.